салып жатқан жоқ. Кеше біз сын сағатын өттік балалармен осы отбасы тақырыбында, балаларымыздың отбасы тақырыбында дайындаған өздерінің еңбектері. Біз кеше мына жұмыс бойынша балаларға біздің өмір жолын осындай кедергілерден, қиындықтардан болады. Сол кезде қара бұлт түнерген сияқты болады. Сол қара бұлтты бізде табиғатта жалпы қара бұлтты сейілтетін бізде күн болу керек, құндылықтар болу керек. Сол құндылықтарды түсіндіріп, өздері осылай жабыстап, сүйіспеншілік, махаббат, татулық, құрмет деген көбіне құндылық теңізді балалар түсінбей жатыр. Соны түсіндіруге кеше тырысып, өздерінің кері байланыс айтқан кезде мен түсінгенін байқадым. Мен сұрақ қойдым осы. Бақытты отбасы болу үшін не істеуіміз керек? Сіздер қалай ықпал ете аласыңдар соған деген кезде осылай жазып салдым. Оқи қояйық дауысқа. Отбасы болу үшін сыйластық, ата-ананы тыңдау керек. Бақытты отбасы болу үшін бір-бірімізге көмектесу керекпіз, әрдайым жанында болу керекпіз. Бақытты отбасы ол тәртіппен басқаға кішіні сыйлау дегені. Мейірім, ата-ананың айтқанын тыңдап, құрмет білдіру. Өмірде отбасы бірінші орында тұру қажет. Адам болу үшін үлкен адамдармен сыйласу керек, ата-аналарға көмектесу керек. Үйді жинап, ананың шаршап келгенде шай дайындап қойғанның өзі анаға үлкен бақыт. Анаға көп внимание беру керек, себебі олар да көп шаршайды. Ештеңесін аямай бәрін береді. Отбасын жанында болса бәрі болады. Балалардың ойы. Бақытты отбасының сыры неде деп сұрады мен балалардан. Балдар жазған. Балалардың жазғаны, өздерінің жазғаны. Мағынасы күшті. Бақытты отбасы болу үшін сыйластық, махаббат, сабырлық, кеңпейілдік, татулық, мейірімділік, құрметтілік, сенімділік қажет. Осылар отбасына бақытты болады. Бір сабақтан балалардың қасында мен бірге болатын жандар отбасы деп санайсыз. Әрқашан бізді қолдайтын, қандай жағдай тұсында бізді қорғайтын ол отбасы. Кішкене бір құбылмалы возраста периодта өздеріңіз де байқап жүрген шығарсыздар. Бұны психологияда да зерттеген өзіміздің табиғатымызға сол берілген кезең бұл. Балаларыңызда жалпы сіздер өздеріңіз бір бұрын болмаған, бұрын байқамаған бір қылықтарын, бір әдеттерін байқап жүрсіздер ма? Бұрын ондай емес еді. Неге осылай болдым деген сияқты бар ма өзгерістер? Алдында да группада да жазылмыз. Иә. Андай көйлекті шығармалар деген сияқты айтады ғой, сразу не істейді, қазір ондай жасыл. Иә, дейді, бірақ өзім істейді, бәрін өзім білген жасадым да қазір. Бізде енді мына кісі айтып жақын. Біз екеуміз әлі жасалмай жатыр жаңағы неде. Бұрын салмады салмайтынмын. Мен оған деп жасалмайтынмын, ол маған деп жасалмайтынмын қазір. Бұрын жаңағы тез келе қалады. Қазір оның барлығын бәрін теріске шығарып жүрді. Бетіне таратып бер десе. Соған ана еске алдым, отырды, ұялып. Тастап айтты, тастап кеткісі сылтау айтты. Содан өте қатты ұялып, 2 квартираға зорға апарды. Өткен жылға қарағанда тез өсіп кетті. Осы түсінуге ілесе алмай қалып жатырмыз. Өте тез жылдам өсіп жатыр бала қазір. Ойында не бар оның, не айтқысы келеді, түсіне алмаймыз. Ол бізді түсінбейді, біз оны түсіне алмаймыз. Яғни тез дамып жатыр қазір. Қызық периодта тұр бала. Бала деп кішкентай бала не десе, кішкентай бала емес. Түсініп тұр. Енді үлкен адам ғой, үлкен адамша түсінген десең үлкен есеп. Ой тоқтатқан бала болып тұрған жоқ, есек адам болып тұрған жоқ. Осындай кішкене бір құбылмалы уақытта бір периодта. Енді дәл осы кезде жаңа өтпелі кезең деп айтады. Переходной возраст деп айтады. Ол біздің табиғатымызға салынған нәрсе, одан қашып құтыла алмаймыз. Тек сіздерге айтатыным мен осы кезде жаңа байқағанымыздай балаларға ата-ананың отбасы, не үшін отбасы тақырыбын көп қозғап жатырмын. Себебі осы кезде мен білемін, неше жылдық тәжірибем де бар. Осы уақыт жатыр жаңа айтқандай, сіздердің айтқаныңыз емес. Қазір балалар өздерінің сыныптастарының, құрдастарының, кластастарының айтқан бірінші орынға шығып кетті. Олардың мнениесі бірінші орынға шығып кетті. Иә, ол да. Сол үшін көбірек отбасы тақырыбын айту керек болып жатыр осы кезде. Неге? Осы переходной кезеңге әлі біз өткен жоқпыз. Енді табалдырығына құбылмалы периодтарды байқап жатсыз балаларда. Осы кезде балалар отбасынан алшақтап кетсе, сіздерге айтатыным түсінуге тырысайық. Енді мен ата-анаға өтініш жасағанмын, осы тақырыпты маған көмектесіңіз. Ата-ана ретінде сіздің көзқарасыңыз қалай? Осы өтпелі кезең жалпы балада не үшін болып жатыр? Баяндама дайындап беріңізші деп. Өтпелі жас не үшін қажет? Құрметті ата-аналар, бәріміз де ата-ана ретінде балалардың өмірінде ерекше бірақ қиын бір кезең бар екенін білеміз. Ол өтпелі жас. Ол шамамен 12-13 жастан басталып 16-17 жасқа дейін созылады. Балалық пен ересектің арасындағы өткел. Одан әрқайсымыз өтсе ересек өмірге дайындалады. Оның өзіндік пікірі,
көзқарасы, құндылықтары қалыптаса бастайды. Мен кіммін, маған не ұнайды, мен болашақта кім боламын деген сұрақтарға жауап іздейді. Ата-аналар осы уақытта баламыздың жанында болып, өмірге дайын болып шығады. Назарларыңызға рахмет. Не ұнап тұр, не қалап тұр, біз сұрамаймыз. Сонымен баланың тұлғалық қабілетін тұншықтырамыз баланы. Тұлға ретінде қараймыз. Жасай алмайды. Жаңағы ата-ана айтқандай, қателесетін мүмкіндік беру керек, қателесуге. Ол қателесіп көрмесе, біз қанша айтқанмен бұл дұрыс емес дегенмен өзі қателесіп, өзінің қателігін түсінбейтін болса, ол өмірлік сабақ болмайды. Айтамыз ғой, қазіргі біздің ұрпақтарға ақыл, нотация өтпейді. Пример көрсету. Неге Инстаграмнан көрген сразу іліп алады, неге ТикТоктан көрген сразу іліп алады, неге боғауыз көрген естіма сразу соны қайталай салады. Себебі көрген жасап тұр бала. Сондықтан дастархан басында отырған кезде отбасыда әрбір сөзге мән берейік балаға. Сен қалай ойлайсың, өзіңіз біліп тұрсың, сен анамыз ғой, қанша айттың өзіміздің айтқанын жасаймыз ғой. Дегенмен де оған да беріңіз, алғаның дұрыс па екен, мынаны апарғаның дұрыс па екен деген сияқты. Маған көмегім керек, сен осы жұмысты ал деп, оны блокнотта беріп, числосын айтып, бұл өте маңызды показания ұмытып кетсек, түсіндірдім, өте важный жұмыс екен. Жаңағыдай бір мемлекетте ол бір поручение алған сияқты балаға өте жұмыс болды. Маған жұмысын кәдімгідей жеңілдетті. Бірақ енді бақылап қарап жүретін едім. Сол өзімнің өмірлік тәжірибеммен сіздерге де бөлісіп жатырмын. Осылай үйретіңіз. Үйдегі бір жұмысты мен ұмытып кетуім мүмкін. Бірақ осы күннен бастап давай осы сен жауапкершілікті алшы деп, сол кезде бала сезінеді. Енді міне өтпелі кезеңнің белгілері қалай болады? Эмоциялық тұрақсыздық байқалады. Менің айтқан болады деген сияқты өзінің менің осы кезде пайда болып бастайды. Достармен қарым-қатынасқа көбірек мән береді. Сіздер айтасыз, біз практикада білеміз ғой, ол баламен кішкене дос болмаған жақсы көреміз. Не болмаса ана подъездегі баламен дос болған жақсы көреміз. Жоқ, ол өзінің айтқанымен өзі таңдайды. Бала, мен осымен дос боламын деп. Сап келбетіне, киім киісіне, жеке істеріне ерекше көңіл бөле бастайды. Үлкендерден тәуекелсіз болуға ұмтылысы артады. Бағынғысы келмейді, өзінің айтқанын жасағысы келмейді. Дауысты бір өзгере бастады ма балаларда? Басталып жатыр. Жасөспірімдік безеулер. Ата-ананың көпшілігінше еркелетсеңіз, балалардың ұлттың көше еркелетпеңіз. Көрдіңіз ба? Себебі ол сырт көзге ол ұят болады. Сондықтан қазір қатты бір махаббатымызды адамдардың көзінше көрсетуге тырыспай қойды. Конфликтқа келіп қалуымыз мүмкін балалардың. Бізге не үшін керек? Ата-анаға не үшін керек? Осыны бізде Назеркен дайындап келді. Бұл жағдайда біз болашақты тек баланы қиын кезеңі деп қабылдаймыз. Бірақ шын мәнінде бұл кезең баланың ғана емес, ата-ананың да өсу уақыты. Өтпелі кезең тек қиындық емес, даму мен жаңарудың мүмкіндігі. Бұл кезеңде ата-ана өз баласын жаңа қырынан тани бастайды. Кеше ғана кішкентай болатын бала енді өз ойын ашық айтады, пікірін білдіретін, кейде келіспей қарсы шығатын жасөспірімге айналады. Ал бұл жақсы белгі. Өйткені ол өз ойы бар, өз жолын іздеген тұлға екенін көрсетеді. Бірақ өтпелі жас тек балаға ғана емес, ата-анаға да сабақ береді. Бұл кезең баламен бірге өзімізді қайта тануға, өз өмірімізге көз жүгіртуге уақыт. Менің бала кездегі армандарым үшін мен өмірдің қиындықтарын сылтау етіп өз армандарымнан бас тартып едім. Мүмкін дәл осы сәт сол ұмыт қалған армандарыңызды қайта тірілтудің уақыты шығар. Сондықтан өтпелі жасты тек сынақ деп емес, екі ұрпақтың ата-ана мен баланың рухани жаңару кезеңі деп қабылдайық. Мүмкін күйбең тірлікпен өзіміз ұмытып кеткен шығармыз. Бірақ бір демалу ұмытып кеткен шығармыз. Енді қазір бір сіздермен қайтадан алып журналистикаға, теледидарда, математика пәнінен сабақ беру деген Бала кездегі бәрін жадым болатын шығармын. Қазіргі саламыз басқа, бала кездегі ойымыз басқа. Мен өзім бала кезімде оқуға жақсы қызығатынмын. Филологияда оқып едім өзім. Мұғалімім ары қарай жаңағы акиматта білім бөлімінде жұмыс жасасам, тәрбие жөнінде жаңағы балалармен айналысам деп арманым бар еді. Кішкентай кезімізде мұғалім боламыз, дәрігер боламыз деп сөйтіп армандайтын едік қой. Айжан мамасы мен армандадым деп. Бала кезде бәрі армандайтын шығар. Менде арман көп қой. Бізге внимание жетіспейтін да. Жақсы көреді, бірақ анандай білдірмейді да оны. Қазір Айжан мамасының бала кездегі сіздің балаларыңыздың қазір бастан өтіп жатқан нәрсесі. Ата-ана сол арманды орындап жақсы. Мен кішкентай кезімде баланы өзім қалаған нәрселерді балама жасап жатырмын да. Емші болсам деп армандаймын. Алладан келетінін қайдан білейін енді. Емші болсам екен, адамдарды емдеген жақсы көретін.
емші болса андай да жазып жіберетін де дәрігер емес емші да қиялым ғой енді адамдарға берілді болып жүрсің адамдар шетпеде туылдым, сол шетпеде тұрамын. Біздің қасымызда көшеде магазин ашты. Соны армандайтын едім, мен сатушы болсам екен. Сабақ оқып жүрдім, 3 ай каникулда, сол 3 ай каникулда мен өзім ақша табамын деп, киімді өзім аламын деп, сол 3 ай каникулда сол жақта сол магазинді ашып, саудагер болып сол жерде жұмыс жасадым өзім. бәрібір бізге өзіміз бала сияқтымыз да конфет сіздер сөйлетейіндер ма чувство болсын деп сезімдеріңізді оятайыныздар. телевизор бұл кезде телевизор көреміз біз көктеп кететін еді үйге дейміз үлкен болсақ та ескілтеп кететін еді папалық болғаннан кейін сериал басталып 11 түн деген ойға жастар маған дейді ана шехризаттың жүрісі офиста отырғаны үй салғаны жаман алайда сосын ой айтамын кім екенін дұрыс түсінбеймін бірақ киноны көремін да мамам келсе айтамын мен дейтін шехризат сияқты инженер строитель аламын десе мамам айтады строитель еркектің жұмысы ана шалдың үйіне бүйтіп лестницасы бүйтіп ашылады в общем ана коттеджге кірген особняктың әлі есімде мен бүйттім ғой строитель боламын и сосын не істеймін осы үйді саламын деп та осы үйді андай деталі күнде ойлап жатады мен мына бөлмесін мынандай қыламын ана шалдікін деп алып дейді да бүйтіп коридорға кіріп келген кезде былай үлкен сахнада масштабқа шығу кішкентай мен соны қалайтын едім бірақ енді мен өкінбеймін мұғалім болғаныма себебі менің арманымның бір бөлігі орындалды деймін себебі күн келген мынау тұрғаным сахнаның өзі өкінбеймін ішінде арманым қалған жоқ 100% арманым орындалды деп ойлаймын. Иә, рахмет. Сіздердің ұялуы, даусының өзгеруі, өзінің айтқан жаса мүмкіндік беріңіздер. Қатты кетіп жатса, не үшін айтамын қазір просто конфликтке бармау керек баланың. Сіздер қазір конфликтке барып олардың айтқан түсінде қаласыздар ма, жаңа отбасынан алшақтау басталады. Отбасынан алшақтарына кішкене түзету қиын болатын қателіктер болып қалуы мүмкін балалар. Сол үшін айтамын. Енді бәрімізде жаңағы айтқаннан кейін бір басымызда сұрақ туындайды ғой енді. Қалай көмектесеміз енді деп. Енді осы жерде бәріңіз ата-анасыңыздар, инсайтпен бөлісіңіздер. Қалай көмектесеміз балаларға? Қандай ойыңыз бар сізде? бұл жер бойынша қыздар мен баланы қыдырту керек сияқты мүмкін мектептен бөлек та мектептен бөлек қыдырсақ ол мектептің несін аурасын сезініп кетті да бөлек кәдімгі басқа не болады да басқа сөйлесу деп ойлаймын қазіргі кезде уже қасында қатарластарын тани береді да осы ұқсастар танып бастайды мысалы өзіне ыңғайлы адаммен сөйлеседі өзіне комфортный адаммен ол кезінде бәріміз ана қызбен дос болмаймын мына қызбен дос боламын деп өзіңнің пікір қалыптасып иә рахмет апайына рахмет мынандай просто қазір переходной возрастта жақсы ұстап отырған осындай барлық апайдың еңбегі деп білемін сол деңгейде апайдың несі бар да андай әр балаға не қояды акцент қояды мінезіне оны бала қай жағы дұрыс емес қай жағы бала дұрыс емес әрі жаңағы айтқандай әр баланы тәрбиелеген кезде әр баланың мінезін көрген кезде мен өзім тәрбиеленгенмін екен өзіме бір инсайт аламын екен соларды көріп отырып солардың өзгерістерін қарап отырып жасырмаймын кейде шаршаймын мен де біздің бір ұтқанымыз балалармен осы видеоға көп түсіре береді екенбіз былай шығамыз видеоға түсіре аламыз былай шығамыз жинаймыз материал жинаймыз соның барлығы көрсетті біздің сыныптың жұмысы жақсы жүріп келе жатқанын Серікбек мырзаның балалықтан даналыққа деген сол кітапты алып оқуға сіздерге қызықтырсын деп соны істеген сол кітапты оқып шығып осының ішіне керекті түйіндерін мен осы брошюраны дайындадым сіздерге оқып шығыңыздар жұмсақ деген сияқты сіздерге осылай дайындап қойдым көмекші құрал болады бұл әрбір ата анаға қазіргі бала тәрбиесінде керемет көмекші құрал үйге барып осыны асықпай оқып қараңыздар балаларға біз түсіндіргіміз келеді енді біздің осы ата аналар құрамын ата аналарды отбасы ретінде санауға болады ғой иә біздер отбасымыз баламызбен бірге бізге бірге даму сондықтан біз осы өзіміздің іс әрекеттерімізбен өзіміздің татулығымызбен балаларды тәрбиелеуде осындай жұмыстарымыз көбейе береді жиналыстар жасаймыз балалармен басқосу жасаймыз негізі сізге көп рахмет апай менің өзім ойымдағы аяғын қошқансыз мен өте қуаныштымын сол үшін мен сізді түсініп тұрмын да сізге күш қуат берсін ортаға сіз жазсаңыз біз тыңдаймыз қолымыздан келгенше бос болса көмектесеміз осылай ата аналар болып бас қосайық басқа форматта бас қосайық балаларымыздың жалпы бір біріне тату болуына өте ықпал етеді иә менің дайындағаным менің айтарым осы болды уақыттарыңызды бөліп келгеніңізге рахмет мен өте қуаныштымын сізбен сіздің классқа түскеніне баланың ортасын тапты деп мен өзім енді уже жүрегім сөйтсем ол ортаға байланысты екен апайға байланысты екен сізге рахмет бізді көрмесеңіз де әйтеуір жүгіртіп жүрсіз еңбегіңіздің жемісін берсін өзіңіздің жұмысыңыздың маманы екенсіз өзің аман болыңыз бәрекелді мен ризамын сізге көп рахмет айтамын бала тисе ертең өскенде қатар ғой құда болсаңыздар менде сондай мотивация көп случайда да андай да не баланы дұрыстап істеуім керекпін деген сияқты ертең мысалы
Өңге қалды. Слушай, Жанна, вот мне сегодня сразу сюда дать вдруг сидите. Умрите, то есть мен осынып баяғы бізде дұрыс кезде біреуді ұнатып айта алмай жүрген уақытта соған тиіскілеу бірдеңе болса соған бүйтіп не істеп солай мінез болады өз балаларыңызға осы мектеп осы класс үйде балаңыздар ма иә мен мысалы балам бар 4-ші курс үйлену керек кім үйленеді осы қазіргі поколение алып келеді мен ертең үйленген келін бар айта бермей университетте ма тәрбиеде алдында отыра ма қолына келгенде жаңа айтқанда бір мектеп аз болады деп осы жыл маған ұсыныс болды жаңаөзенде частный школаға директор болуға согласиемді беріп утверждениесін шығарып РЦК менің атымнан уже қабылдау басталып ашылуына бір 10 күн қалғанда ма отказ еттім міне түн жауып тұрмын ғой сыныбымды қиған жоқ мынау міне осы сыныпта мен нәтиже шығардым деді ондай кездесіп өмірде толықтай түйін жазып бізге ерінбей қазір ол біреу түсінеді біреу түсінбейді апаларыңызды көргеніңізге рахмет сол бар болыңыз енді айтыңыз осы мен өсіретін сіздерді де өсіретін осы алдыңыздағы қарқаралы ұрпақтың балалары сондықтан бір толқында былай